Bismillah. As-salatu vesselamu ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni fahma. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kalaysızlar. Alhamdulillah. Bugün bizlerde inşallah Miras sabahının 10-cı sabahı olur inşallah. Bizler 10 sabahta miras jalpı ne ekenin, jäne de ol Kur'an'da kelgenin, Kur'an'da Nisa süresinin 11-ci, 12-ci jäne de 176-cı ayetlerinde kelgenin, mirastın rükünderin, şartların, sebepterin, tiyatın kedergilerin, mirasqa kukulu adamların, miras alatın yer adamlar men ayel adamlardı üyrendik. Jäne de Kur'an'da keltirgen ölşem birliktердин 2'den 1, 4'ten 1, 8'den 1, 3'ten 1, 3'ten 2 jäne de 3'ten 1 adamların ötken edik. Alhamdulillah. Osını bir basından qaytalap çıkayık tağı da. Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de 2'den 1 ölüs alatın adamlardı aytkan. Olar qança? Бесеу. Олар кімдер? Біріншісі қыз. Қанша шарты бар? Екі шарты бар еді. Жалғыз болу, ғасаба етушінің болмауы. Екінші адам ұлдың қызы. Яғни мәйітіміздің, мәйіттің ұлы бар, оның қызы. Сол мұра алады. Қанша мұра алады? Дүниенің жартысын алады. Қай уақытта үш шартының болуымен. Біріншісі жалғыз болу. Екіншісі ғасаба болмау. Үшіншісі мәйіттің ұл қыздарының болмау. Яғни ұл қыздың жоғарғы адамдар болмау. Үш ақ шарт. Төртіншісі туған қыз бауыр. Родная сестра. Былай айтқанда, я, сестренка. Родная болу керек бірақ. Ол да дүниенің жартысын ала алады. Қайтыс болған адамның туған қыз бауыры біреу ғана болса, дүниенің жартысын алады. Қай уақытта? Біріншісі жалғыз болғанда, яғни екі қыз болмау керек, бір ақ қыз болу керек. Екіншісі ғасаба етушінің болмауы қажет. Үшіншісі мәйіттің ұл қыздарының болмауы қажет. Төртіншісі мәйіттің әкесі атасы болмауы қажет. Атасы ханафи мазхабында, әкесі атасы болса туған қыз бауырлар алмай қалады. Ханафи мазхабында басқа мазхабтарда бірге ала береді. Төрт ақ шарт. Бесіншісі әкесі бір қыз бауырлар. Олар кімдер? Әкелері бір, аналары бөлек болған бауырлар. Олар да мұра алады. Олар да дүниенің жартысын алады. Қай уақытта? Бес шартпен. Біріншісі жалғыз болғанда. Екіншісі ғасаба етушінің болмауы қажет. Үшіншісі мәйіттің ұл қыздары болмауы қажет. Төртіншісі әке, ата. Бесіншісі туған бауырлар болмауы қажет. Түсінікті? Бесінші адам күйеуі. Ол да әйелінің жарты дүниесін алады. Күйеу әйелінің жарты дүниесін алады. Әйелінің деген кезде талақ түспеген әйел. Үш талақ түспеген. Бір талақ түссе, сол уақытта ала береді. Егер де әйел қайтыс болса. Үш талақ түсті ма, болды, кетіп қалды. Өзінің әйелі емес, мұра алмайды оған. Иә? Сол ау. Жоқ. Ол қайтара алады ғой, мүмкіншілігі бар, қайтаратын. Жоқ. Ол жерде ала береді. Үш талақтан кейін ала алмайды. Түсінікті? Бір шартымен.
Kanday şart? Eğer de mayitin, yani ayelden ıgızlar bolmasa, onda kiyevi dünyanın şartısını alat. Sınkı? Osı men, au? Ol kız bola beret. Kim bolsa da? Bolmau gerek. Sol kezde kiyevi dünyanın şartısını alat. Sınkı? Au? Olar asir etpeydi oğan. Kiyevine asir etpeydi. Asir etuşi iki ak adam. Ol nemese kız. Onda ikiden bir alınmay kalat. Alınmay kalat. Ekiden bir alınmay kalat. Törtten birge tüsüp ketedi. Sınkı? Yani ekiden bir alınmay kalat. Mayttın, yani ayelden baska kiyevinen bolsın. Ol baska bir kiyevge tegen. Содан ол қыздары туылды. Сосын ажырасып кетті немесе күйеуі қайтыс болды. Сосын ол басқа біреуге күйеуге тиеді. Сол кезде осы күйеуі, оларда баласы болмаса да күйеуі екіден бір үлесін ала алмай қалады, өйткені ол әйелде бұрынғы күйеуінен балдар бар болғандықтан. Түсінікті? Жақсы. Екіден бір бітті. Келесі кім? Төрттен бір. Төрттен бір үлес алатын екі адам. Біріншісі күйеуі. Күйеуі мұнда да бар, мұнда да бар. Егер де мәйіттің, яғни әйелдің ұл қыздары болмаса, күйеуі екіден бір үлесін алады. Ал егер де мәйіттің ұл қыздары болса, күйеуі төрттен бір үлесін алып қалады. Түсінікті? Онда төрттен бір үлесін алады. Болмаса екіден бір, болса төрттен бір. Кейін төрттен бір үлесі алатын әйел бар тағы да. Әйел де төрттен бір үлесін алады. Қай уақытта күйеуінің ұл қыздары болмаса, онда мәйіттің, яғни күйеудің әйелі төрттен бір үлесін алады. Егер де сол күйеуінің бір, екі, үш, төрт әйелі болса, төрттен бір үлесін қосылып алады. Яғни әрбіреуі емес. Барлығы қосылып төрттен бір үлесін алады да, барлығы сол төрттен бірді бөліп алады ортасынан. Түсінікті? Ал егер де мәйіттің ұл қыздары болса, онда әйел қанша алады? Сегізден бір үлесін алады. Яғни бұл жерде шарт қандай? Күйеуінің ұл қыздарының болуы. Әйел ол кезде төрттен бір емес, сегізден бір үлес алады. Егер де мәйіттің біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, емес төртеу ғана әйелі болса, бәрі сегізден бірін алады. Иә? Және де сол сегізден бірін бөледі. Түсінікті осы жерге дейін? Енді бұл шариғат жүрінде жүрген. Оны ұстаздардан сұрау керек. Ол нақты сол кезде бере ма, бермей ма? Бұл шариғатымызда келатыр. Олардікі бөлек болып кетеді. Егер де бір жыл бұрын болып кетсе, талағы мысалы болды, ажырасып кетті. Енді ол жерде бір талақ болып естей ма, естемей ма деп білмейді екен ол жағын. Иә? Үштен екі үлес алатындар. Кім олар? Мана жердегі төрт қызды алдық та, мына жерге қайтып қойып қойдық. Дәл сол тәртіппен мына жерге қайтып қоямыз. Тек қана не? Ішіндегі шарт өзгерді. Қандай шарт? Бірінші шарт. Екі немесе одан да көп болу деген. Түсінікті? Мана жерде бірінші шарт қандай? Жалғыз болу. Мана жерде бірінші шарт қандай? Екі немесе одан да көп болу. Қалай? Мәйіт. Кімі бар? Қыз. Егер де бір қыз болып, және де ғасаба ұл болмаса, бұл қыз қанша алады? Екіден бірін алады.
Көріп тұр ма? Түсінді? Ал егер де екі қыз болса, немесе үш қыз болса, төрт, бес қыз болса қанша алады онда олар? Үштен екі үлес алады. Общий үштен екі алады. Сосын оны бөледі. Ол жоқ, иә, ол шарт бар, ол жоқ деген. Үлесі өзгеріп кетеді оларды. Екі, 66-та 6 деп кете береді. Жоқ. Ол болса, лиззакари мислу хаззил унсайайн болады. Осындай болады. Сол кезде манау дүниені үшке бөлеміз. Үшке емес, дүниені төртке бөлеміз ол кезде. Екі үлес мына балаға кетеді. Екі үлес мына балаға кетеді, бір-бір үлесте мына екі қызға кетеді. Ер адам қыз әйелге қарағанда, ол әйелге қызға қарағанда екі есе көп алады. Түсінікті? 3-тен 2-ні емес, дүниені толығымен алады. Толығымен алады да, екеу бола алады, бір-бірден бола мына алады. Енді қараңыз, егер де ұл болса, мынаған екеу бір-бірден береміз. Жоқ, 6, 7, 8-ге бөлеміз дүниені. 2, 2, 2, 1, 1-ден береміз. Мәйіттің әйелі міне, 8-ден 1 алады. Неге? Өйткені мәйіттің ұл қыздары бар болғандық үшін. Түсінді? Күйеуі, мысалы, егер де мәйіт әйел болса, күйеуі қанша алады? 4-тен 1-ін алады. Неге? Өйткені мәйіттің ұл қыздарын бар болғаны үшін. Түсінікті? Сұрақ бар ма осы жерде? Қыз шарты қандай бірінші? Екі немесе одан да көп болу. Бір емес. Екі немесе одан да көп болу. Екі қамтиды, үшті қамтиды, төрт бес кете береді. Екіні қамтиды өзіне. Екіден көп болу дегеніңіз екі саналмай қалуы мүмкін. Сол үшін біз не дейміз? Екі немесе одан да көп болу. Түсінікті? Ұлдың қыздары, мәйіттің немерелері. Үштен екі үлес алады. Қай уақытта бірінші шарт екі немесе одан да көп болу керек? Иә. Көп болу керек. Сосын екінші шарты қандай? Ғасаба етушінің болмауы қажет. Ол кім? Ұлдың ұлы. Ұлы емес, ұлдың ұлы. Ғасаба етуші мына жерде. Ұлдың ұлы. Үшінші шарт ұл қыздың болмауы, мәйіттің ұл қыздың болмауы, яғни жоғардағы дәреженің адамдары болмауы, ұл қыздың болмауы. Сен толып отыр ма? Құл? Құл? Құлдың мұрасы жоқ. Сен ол өзі мысалы, мына дүние, мына стол сынып қалса кімдікі болады? Дәл сондай нәрсе. Ол өзі зат қой, ол зат ретінде саналады. Ол қожайындық қой, толықтай. Қалай? Құлдың еш нәрсесі жоқ. Оған еш нәрсе берілмейді. Ол зат ретінде болып тұрады. Ол оның дүниесі болып өтеді. Мұра болады ол. Иә, ол мұра болып өтеді. Қандай болса, егер құлдың мысалы мирасы дүниесі болса, дүниесі болмайды құлдың. Иә, ол қожайындық. Жалпы қожайындық. Иә. Қай жерде тоқтадық? Қай жерде тоқтадыңыз? Ұлдың қызы. Қандай шарт? Ғасаба етушінің болмауы. Көрдіңіздер ма? Сабақтан қалып қойсаңыз, жүру қиындау болады. Қалмау керек. Үшінші шарт? Ұлдың ұлы.
Үшінші шарт мәйіттің ұл қыздарының болмауы. Ұл қыз болмауы. Жоғарғы бір дәреже олар. Аға, жақынырақ отырмадыңыз ба? Түсінікті болды ма? Үш ақ шарт болды жерде. Мынаның шарттары жазылды ма сізде? Мынаның шарттары жазылды ма? Болды. Соның бірін шартын ғана ауыстыра беріңіз мына жерге. Екі немесе одан да көп болу болды. Сол шарттарды жаза бересіз. Жарай ма? Иә, не екі не одан да көп болу болды. Басқа ештеңе ауыспайды бұл жерде. Үшінші адам туған қыз бауыр. Мәйіттің туған родной сестренкасы немесе сестрасы. Дүниенің үштен екісін алады. Қай уақытта? Тағы да. Егер де олар екі немесе одан да көп болса. Екі, үш сестренкасы бар, төрт сестренкасы болса, үштен екі үлесін алады. Сосын екінші шарт, ғасаба етушінің болмауы. Ғасаба етуші кім? Туған ұл бауыр. Түсінікті? Қалай? Иә, иә, сестрасы родная. Қызы? Міні ол. Немесе мені. Жоқ, ол кезде басқа болып кетеді үлес. Басқа болып кетеді. Үлесі ауысып кетеді. Үштен екі бола алмай қалады. Жарай ма? Жақсы. Үшінші шарты қандай? Мәйіттің ұл қыздарының болмауы. Төртінші шарты мәйіттің әкесі атасының болмауы. Мынада. Ау? Болды. Төртінші адам. Әкесі бір қыз бауыр. Ол кім? Әкелері бір, аналары бөлек болған бауырлар. Иә? Екінші әйелінен туылған қыз. Түсінікті? Ол да дүниенің үштен екісін алады. Қай уақытта? Бірінші шарт екі немесе одан да көп болу керек. Иә? Екінші шарт ғасаба етушінің болмау. Ол кім? Әкесі бір ұл бауыр. Әкесі бір ұл бауыр деу керек. Туған ұл бауыр емес. Неге? Өйткені екінші әйелінен немесе үшінші әйелінен бала туылса, ол кім болады? Әкесі бір ұл бауыр. Ол оны ғасаба етушісі болады. Түсінікті ма? Салып берейін ба? Мәйіт. Қайтыс болды. Кімі бар? Ана. Әке. Плюс. Мәйіт. Біз әкесі бір қыз бауырды айтып отырық. Әке плюс әйел. Екінші әйелі. Немесе бірінші әйелі болуы мүмкін. Содан кім туылды? Әкесі бір қыз бауыр туылды. Шартымыз қандай? Екеуі болу. Әкесі бір қыз бауыр. Бірінші шарты орындалды ма? Екеу ма? Екеу орындалды. Екінші шарты қандай? Ғасаба етушінің болмауы. Ол кім? Әкесі бір ұл бауырдың болмауы. Осы шарт екіншісі. Ендігі сурет айтып атқаным. Егер әкенің тағы да бір әйелі бар болса. Мысалы, үшінші әйелі бар. Е? Содан ұл бар. Ол кім болады мәйітке? Ол да әкесі бір ұл бауыр болады. Түсіңіз бе? Мынау да болмауы қажет. Ол мынаған туған бауыр емес. Мынау туған бауыр. Ол да мыналарды ғасаба етеді, мынау да мыналарды ғасаба етеді. Өйткен әкесі бір. Түсінікті? Түсінікті? Түсінікті болды ма? Аға, түсінікті болды ма сізге? Мынау да болмауы қажет. Иә. Немесе бір қыз мынаяқтан болады.
Jende bir kız mınayaktan bolu mümkün. Bu iki yu o, dürüst mü? Onda iki yu, üçten iki alat. Analar her türlü olsa da. Mayitke olar akesi bir kız bağır o. Opş, üçten iki alat da, bölü alat olsun. Jok, orta o, timbiten biliriz, o geste. Kim bitir? Eğer de ya biri kelisip atsa, mağan azıraq beri jetset normalin desse de bolat. Şariğat boyunca tem biten bölünet olsun. Tüngtü? Mınajı suret sonday. İşine tağına narsiler tamtıp dur. Sosun, üçün şartı qanday? Mayittin ılgızlarının bolmağı. Mayittin ılgızlarının bolmağı. Eğer de ıl bolsa, bağırlar ala almay qalat, kız bolsa, onda mınalar 3'ten 2 emes ülesip ausıp ketet. Tüngtü? Tüngtü? İyi. O kez as yedi olar. O kez karaymış olsun işe olar. Kengi şartkanday? Akesi atasının bolmağı qajet. Akesi atası bolmağı qajet. Eğer de akesi bolsa, onda bağırlar alınmaya qalat Nuran'ı. Kengi şartkanday? Tuğan? Ol nemese kız bağırlarının bolmağı qajet tağı da. Tüngtü? Ауысып кетеді. Tüngtü болды ма? Сұрақтар бар ма? Жоқ, христианстыға кеткен алмайды. Біздің алғашқы сабақтарымызда ол айтылған. Онда екеу де алмай қалады. Мирас тек қана мұсылмандарға беріледі. Жақсы? Ол жерде біздер сабақтың Қай, 8-ші сабақтан 7-ші сабақтан айттық. Ол жерде тәртіп бар алатын адамдар. Парыз иелері, ғасаба деп келеді. Нағашы жиендер деп келеді. Егер де ешкім болмаса, онда мемлекетке кетеді. Иә? Енді Байтулмал қазы жоқ, мемлекетке кетеді. Жоқ, мемлекетке кетеді. Мешітке сіз бере алмайсыз. Бірақ қайтыс болған адамның сіз дүниесін алып, бетіп мешітке бере алмайсыз, сіздікі емес, сіздің қолыңыздағы емес нәрсе ол. Мемлекет алады. Біздің қолымыздағы нәрсе емес қой, біздің дүниеміз емес. Ол онда өсиет етіп қалдыру керек. Ол онда өсиет етіп қалдыру керек дүниесін. Мысалы, иә. Иә. Өсиет етіп қалдырады. Мұра өсиет, екі түрлі нәрсе. Ол жазып кетеді тірі кезінде, мен дүниенің барлығын мешітке қалдырамын дейді. Біздерді өсиет етушілер алады. Бар ол бізде пунктта. 8-ші пункт, иә? Ол бар. Егер жоғарыда 7 адам болмаса, 8-ші пунктта өсиет етілгендер бар. Онда сол алып кетеді. Сонда? Болады ғой. Біреу дүниесі қалатса, алмай қалатса ойласа. Ала береді олар. Түсінікті иә осы жер? 3-ден 2. Дәл осы 4 қыз мына жерге қойдық. Бірінші шарты ғана ауысты болды.
Қиын емес деп ойлаймын. Үшіншісі, осы жерге келіп тоқтадық. Үштен бірі, осы жерге келіп тоқтадық. Кішкене ауырлау болды кеше сіздерге. Кішкене андай не деді, шариктер жүгірмей қалған сияқты. Ауыр болды. Бастайық. Үштен бірі алатын кімдер? Бірінші анасы алады. Яғни, мәйіттің қайтыс болған адамның анасы үштен бірі алады. Шарттарымен. Сізді. Мәйіт. Мәйіттің кімі бар? Анасы бар. Қанша үлес алады? Үштен бір үлес алады. Қай жағдайда? Бірінші шарт. Мәйіттің ұлғызының болмауы қажет. Мәйіттің ұл қызы болмаса, онда ана мәйіттің үштен бір үлесін алады. Түсінді? Жоқ. Ол бірінші шарт. Түсінді? Жоқ. Мында 8-ден 1-де ана емес әйел қой. Әйел ол ана емес. Жоқ. Бұл жерде әйел анаға әсер етуші емес. Түсінді? Әсер етуші кім? Ұл мен қыз. Әйел өз үлесін ала алады. Әйел ол жерде болса да ол өз үлесін ала береді. Үлесі қандай? Егер бала жоқ болса 4-тен 1. Сол, иә. 4-тен 1. Неге өйткені біз айтып отырмық, бала жоқ. Сол кезде әйел қанша алады? 4-тен 1-ін алады. Түсінді? Сұрақ бар ма? Түсінді болды ма? А? Аға, түсінді болып отыр ма? Түсінді ма? Екінші шарт. Қиыны осы болды кеше сіздерге. Ол қандай? Адамның қанша бауыр болады? Шамамен болу мүмкін. Үш түрлі бауыр болу мүмкін. Иә? Туған бауыр, әкесі бір бауыр, және де анасы бір бауыр. Туған бауыр деген родные братья и сестры. Әкесі бір бауыр, әкелері бір, бірақ аналары бөлек болған бауырлар. Үшіншісі аналары бір, бірақ та әкелері бөлек болған бауырлар. Үш түрлі бауыр болуы мүмкін. Әрбіреуі ұл мен қыз деп есептейміз. Дұрыс па? Ұл қыз, ұл қыз, ұл қыз деп. Дұрыс па? Туған бауыр ұл қыз, әкесі бір бауыр ұл қыз, анасы бір бауыр ұл қыз. Возможно. Возможно мен. Иә, бәрі болады деп айтып отқан жоқ. Болуы мүмкін. Алтау. Яғни алты түрлі бауыры болуы мүмкін. Енді екінші шарты қандай? Екі немесе одан да көп бауырларының болмауы. Сіз айық. Алтау. Енді әрбір ұл мен қыз болып бөлмейін бе? Ұл қыз, ұл қыз, ұл қыз. Алтау ма? Сол алтауының екеуі болмау керек. Қайсысы бір болсын. Екеуі немесе одан да көп. Үшеуі, төртеуі, бесеуі болмау қажет. Біреу болса болады. Ана үштен бірін ала береді. Егер де екеу болып кетсе, ана үштен бір ала алмай қалады. Сіз айық. Мына плюстан мәйіт шықты. Сосын кім шықты? Туған. Қыз бауыр және де туған. Ұл бауыр шықты. Иә? Әкенің екінші әйелі бар. Одан кім шықты? Әкесі бір. Ұл бауыр және де әкесі бір. Қыз бауыр. Түсінікті? Көріп тұр ма сізге? Мана жерге отырмадыңыз ба? Көрінетін. Ана басқа біреуге күйеуге тиген. Күйеу. Содан да балдары бар. Кім? Анасы бір ұл бауыр және де анасы бір қыз бауыр.
Kança çıktı? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Minimum degende. Şimdi şartı kanday. 2 nemese odan da köp bağırlarının bolmağı. O yüzden akesi ıl bağır 2 bolu mümkün. Bolmay sırası. Ana 3'ten 1 almaya kalır. Nemese akesi bir kız bağır 2 bolu mümkün. Al almay. Tuğan kız bağır, tuğan ıl bağır 2 bolu kaldı mı? Al almay. Deyin. Biri mınal, biri mınal. Al almay. Biri mınan, biri mınan. Al almay. 2 mınan jeden bolsa al almay. 5'u getip balu gerek. Dazı bir adam biri uğana bolu gerek. 5'u'nun bir ştugı gana bolu gerek. 2 ştugı boldu mu, ana al almayt 3'ten 1'den, tağı da. Özgerip betet. Ülesi özgerip betet. Sünkte boldu mu? Toşna. Alısı 30. Onu kuru gerek. O kilit. Kaz kilit. Alttan birge kremiz. Başka variant çok mu? Alttan birden başka. İyi. Tüngtü oldu mu o şer? Tüngtü oldu mu? Ağa sige tüngtü oldu mu? Sige? Dışına? Çok tüngsüz bolsa aytıngızdır. Men bana jet tüngdürtü üçün durum. Siz tüsünbeseniz men payda almayım, siz payda almayız. Eğer tağı da aytu kerek bolsa aytayın. Jaqsı. Osı iki aqşat. Bolt, basqa joq. Jeñil. Kelesi kim alat? Anası bir bawırlar mur alat. 3'ten 1 demiz, ya? 2'den 1, 4'ten 1, 8'den 1, 3'ten 2, 3'ten 1. Anası bir bağırlar. Olar kimdir? Anası bir bağırlar. Kimdir olar? Olar mana adamdır. Anaları bir, akileri bölge, bölek bolgan bağırlar. Olar da 3'ten 1 ölesin alak. Opş. Opş. Olar 3'ten 1 ölesin alak. Kay vaqtta şartları men. Oğan kelemiz. İyi. Birinci şart. Bağırların birinci şartı qanday? 2 nemese odan da köp bolu birinci şart. Biz mınalarga ruxsatayıq. Jeñil bolu üçin. Jaray ma aga? Mınan birinci şartı qanday? 2 nemese odan da köp bolu, dırıs pa? Mınan da süyip jasayıq. 2 nemese odan da köp bolu. Yani, manaj iki oğa. İyi. Nemese, iki anası bir ul bawır bolu mümkün. Nemese, anası bir kız bawır iki bolu mümkün. Nemese, bir-birden bolu mümkün. Dürüst pa? Nemese, üçü törtü kete beret. İki nemese, odan da köp bolu gerek. Birinci şart. Tüsüntü ma o şer? Tüsüntü ma sizge? İki nemese, odan da köp bolu gerek. Tüngtü oladır mı? Toşna. Körü atısı mı? Bit burayın onda. 3'ten 1 verilet. 4'te bölü alatsız. Tüngtü? Ekinci şartı qanday? Manajerin ekinci şartı qanday edi? Qasaba yetüşünün bolmağı dedi. Qasaba yetüşü kim? Ол өзінің бауыры. Бірақ та манажерде ол бауырмен бірге алатыр. Значит, қасаба етуші деген әсер жоқ манажерде. Түсінді ма? Түсінді болды ма қасаға? Акесі бір қыз бауыр дедік. 3'ten 2 алады. Екінші шарты қасаба етушінің болмауы. Дұрыс па? Акесі бір қыз бауыр. Егер де акесі бір ұл бауыр болса, акесі бір қыз бауыр 3'ten 2 алмайды. Түсіндіңіз ба? Bağırının bolmağı. Özünün bağırının bolmağı. Ya? Jana süretsizdik. Bağır bolmağı gerek. Bolmağı gerek. Bırak da manajerde olar etakta 2 birge alatır. Sınızı? Birge alalat.
значит, ол шартты алып тастаймыз сразу же. Манайықта екеу бірге келсе, алмай қалады, бірақ та манайжды екеу бірге алып атыр. Құранда Аллах тағала айтты: "Вахум шурака уфис сулус" дейді. Олар тең бетен үштен бірін алады дейді. Значит, ұл мен қыз, ұл мен ұл, қыз мен қыз барлығы үштен бір үлесін алады. Бірінші шарт, екі немесе одан да көп болу. Екінші шарт қандай болады? Мәйіттің ұл қыздарының болмауы қажет. Мана бар. Үшінші шарт, мәйіттің әкесі атасының болмауы қажет. Сол кезде осылар үштен бір үлесін алады. Және тең бе тең бөледі. Тең бе тең бөледі. Мана жерде егерде өзінің бауырымен келсе, үштің екісі ұлдарға, үштің бірі қыздарға береміз. Мана жерде онда емес. 50 на 50, 50-ге 50 тең бе тең білеміз. Түсінді? Айырмашылық мынау мен мыналар. Түсінді? Ия. Онда емес. Аллах Таала Құранда сөйтіп айтады: "Вахум шурака уфис сулус". Олар тең бе тең үштен бірін алады. Ол жерде келмейді. Бірақ та оны аштай келе, бұл анасы ия. Анасы бір бауырлар келеді, кәләлі дейді ол жерде. Кәләлі дейді. Сосын тағы да бір жерде кәләлі келеді, ол жерде мыналарды айтылады. Тағы да. Екі кәләлі дейді, бірақ та екеуі де екі түрлі айтады. Екі жерде бір кәләлі, бірақ та екеуінде екі түрлі мұра алады. Сол кезде мынау осы, мынау жерде мыналар. Айырмашылық бар. Ахум шурака уфис сулус деп мынаны айтады. Сұрақ бар ма сізде? Иә. Немесе атасы кете береді. Ала алмайды. Ала алмайды. Вообще ала алмайды. Түсінікті? Ана ала береді. Бұл жерде ана, бұл бауырларға ешқандай қатысы жоқ. Яғни ана мына бауырларды жаба алмайды. Тыя алмайды мұрасынан, тыйғыздыра алмайды. Әке болса, мыналар тиіп тастайды, мұра алмайды олар. Бірақ ана мыналар тыймайды мұрадан. Олар ала береді. Ол оларға әсер етуші емес ана. Түсінді ма? Мыналар мәйіт қо. Мәйіттің басқа... Жоқ, олар мәйітті мыналар ала береді. Ала береді. Тағы да? Бауырлар ала береді. Егер де бәрі бірге келсе, бәрі ала береді. Ол жерде қараймыз бізде, кім алып, кім алмайтын. Түсінікті? Емені жаңағыдай, олар өзінің туған бауырлары басқа немен алады ғой. Емені мыналар, анасы бірлер үште бірмен ала береді да? Мыналар, иә, мыналар үштен бірі алады. Мыналардың өздерінің мұрасы бөлек болады. Бірақ та оларды алатындар да бар. Бұлар шарттан тыймайды мыналарды үштен бірінен алуға. Түсінікті болды ма? Түсіндіре алдым ба? Күйеу маңыздысы бізде қазір неде тұр? Мана адамдарда тұр. Басқа күйеуден. Олар алады. Мыналар болмаған кезде. Мыналар болмаған кезде мыналар алады. Мыналар болса, мыналар болса, тағы да басқалар болса, манаған әсер етуші емес ешкім. Олар ала береді. Түсінікті осы жер? Точно? Болды, мен оған қазір айтпаймын басқа. Жарайды. Осымен бітті мынау. Біздер қазір нені біттік? Біздер 2-ден 1-ді өттік. 4-тен 1-ді, 8-ден 1-ді, 3-тен 2-ні, 3-тен 1-ді де өттік, әлхамдулла. Он күнде сіздер осының бәрін үйреніп алдыңыздар. Қандай керемет нәрсе.
Қазір мыналарды өтеміз. Олар қанша адам? 7 адам. Кеше айттық, иә? Зейд ибн Сабит деген сахаба. Сахаба бол, табиғи емес, сахаба. Пайғамбарымыз айтады: "Ва афродукум Зейд". Сендердің мирас ілімін білушілерің ол Зейд ибн Сабит. Ол кім тағы да? Құранды жинаған адам тағы да. Екі рет жинаған, бір рет емес. Екі рет жинайды. Біреу Абу Бакр радиаллаһу анһу кезінде, екіншісі Осман радиаллаһу анһу кезінде Құранды жинайды. Және де ол мирас ілімін де білген адам. Иә. Ең мықты специалист сол болған. Сізге қалам, қағаз берейін ба, жазуға? Бар, бар, бар. Есептейміз ба? Есептейік ба? Есептейік. Есептейік. Кім олар? Кім олар? Біріншісі. Бір, екі, үш, төрт. Төртеу ма? Төртеу. Бесеу. Алтау. Жетеу сегіз. Ей, парамен тұр ол. 8. Және де 9. Себебі ол бар, және де қыз бар ішінде. Түсінді? Иә. Аха. Біз сабақтан кейін шығарамыз ғой. Иә, сол кезде біз көруге болады қандай шарттармен. Иншалла. Иә? Бұл жерде сосын тағы да тақырып бар. Жабу деген тақырыбы бар. Бір адам бір адамды жаба алады. Түсінесіз? Бір адам бір адамды жабады. Мысалы жаңа айттық қой, әке болса бауырлар ала алмай қалады. Сондай жабатын адамдар да бар. Егер сіз жабатын адамдарды білмесеңіз, сіз мұра кім алатын, кім алмайтын білмейсіз. Сіз бірінші жабатын адамдарды алып тастау керексіз, жабылған адамдарды. Жабылған адамдарды алып тастағаннан кейін кім алатынын сол жерден шығарасыз сосын. Ол иә, келеді ол сабақ. Бірінші алатын адамдарды өтіп алмасақ, жабатын адамдарды айтқан кезде алатын кім екенін білмей қаламыз ғой. Иә, бірінші алатын адамдарды айтайық. Сосын жабатын адамдарды айтамыз. Түсінді? Жақсы. Алтыдан бір үлес, долгожданный. Жеті адам. Ең ауыры, ең қиыны. Деп айтпай қояйын, ең жеңілі, өткені бәрі мына жерде бар, сонымен шығып кетеді ол қазір. Просто ауыстырамыз, бітті. Проблема емес ол жерде. Түсінді? Біріншісі кім? Әке. Ата. Екіншісі. 9, 10, 11. Шықты ма? 10, 11. Шықты ма? Үшінші кім? Ана. Төртіншісі. Әже. 12-ші шықты ма? Болды ма? Болды. Пока что мы төртеуін өтейік. Төртеуін өтейік. Біріншісі әке мұра алады. Мәйіттің әкесі мұра алады. Қай уақытта? Алтыдан бір үлес береміз. Қашан? Егер де
Мейт. Оның кімі бар? Әкесі бар. Біз әкесіне беріп отырды, иә, қазір. Әке. Соған 6-дан 1 үлес береміз. Қай уақытта? Егер де мейттің ұлғызы болса. Түсінікті? Ұл немесе қызы? Немесе қызы? Немесе екеуі де бола береді. Түсінікті ма осы жер? Жоқ, бірінші әкеге береміз. Әкесі бірінші парыздес. Сосын қалған мына екеуіне береміз. Екеуі өткені ғаса болып кетеді. Иә. Екеуі соңғы алушы болады. Бәріне соңынан алып кетеді. Яғни қанша алып кетеді? 6-тан 5-ін екеуі алып кетеді. Түсінікті? Енді 6-тан 1-ін әкеге бердік қой. Енді қалған кім алады? Мына екеуі алып кетеді. Ұл екі есе көп алады қызға қарағанда. Егер де ұл ғана болса, қыз 6-тан ұл 6-тан 5-ін толықтай өзі алып кетеді. Түсінікті болды маған? Өтіп кетпеді ма? Егер де әке 6-тан 1 үлесін алса, ұл болса біздерде мұрада қалған үлесті ұл алады. 6-тан 5-ін. Иә. Егер де екеуі болса, онда 6-тан 5-ін екеуі алады, екеуі қасаба, ұлға 2 үлес, қызға 1 үлес. Әйелі болса, онда әйелі қанша алады? Өйткені ұл мен қызы бар болған үшін 8-тен 1 алады. Дұрыс па? Ол иә, мыналардың анасы болғанымен де міне әйел, ол мәйіттің әйелі. Мәйіттің әйелі. Егер де мәйіттің анасы болса, онда ол қанша алады? 6-тан 1 алады. Мына жерде ол. Түсінікті? Түсінікті болды ма? Точно. Сізге ш. Иә? Көрініп отыр ма? Жақсы. Алат алат. Алттан бір алат. Қалған бәрін ұл мен қыз алып кетеді. Сосын екеу арасында қалай бөлінеді? Ұлға екеу, қызға біреу. Егер де сурет былай болса. Қыздың шарттары қандай еді? Бір, екіден бір алу үшін. Жалғыз болу және де ғасап етушінің болмауы. Бар ма жалғыз ба? Ғасап етуші бар ма? Қанша алады? Екіден бірін алады. Түсінікті? Бұл кезде қыз екіден бірін алады. Кейін әкеге 6-тан 1-ін береміз. Иә? Иә, иә, 6-тан 1-ін, сол 2-ден 1 6-тан 1 бере береміз. Проблема жоқ. Қалып қойған ақшаны не істейміз? Ғасабаға береміз. Ғасабаға береміз. Әке ғасаба ғой. Әке ол ғасаба болады. Яғни қалып қойған тағы да ол еще плюс ғасаба болады. Яғни әке қанша алып кетті? 2-ден 1-ін алып кетті. Түсіңіз аға? Әкесі парыз иесі болып 6-тан 1-ін алды. Еще қалып қойған ақшаны ғасаба болып алып кетті. Ғасабаға береді әкесі. Бауырлар болса да әке бар болған бауырлар алмайды. Иә, өтпейді. Ғасабат қалған алып кете береді толықтай. Түсінікті болды маған? Точно. Жақсы. Бұл жер түсінікті болды ма? Мынау ғасабаны түсіндіңіз ба? 2-ден 1-ін алды, әкесі 6-тан 1 плюс ғасаба болады. Иә? Қалып тұр, иә? Бұл жерде именно кімге очередь емес, бұл жерде бере береміз. Асхаб парз иесіне без разницы бере береміз. Қалып қояды, по-любому қалып қояды, қалай қалсаңыз. Жоқ, бәрінде соны жаймен бола береді. Бітіріп алайық, алттан бірді қасаба кіреміз аға. Содан кейін қасаба. Қалай қасаба?
әжесі болса өтпей ма әкесі анасы өтпейді егер де әкесінің мамасы болса егер де мамасының мамасы болса өтеді иә егер де әкесінің мамасы болса өтпей қалады мәйіттің анасы ма мәйіттің анасы болса мұра алады анасы үштен алтыдан бірін алады алтыдан бір жоқ қазір әлі өтіп жатырмық қазір мен қалған бәрі әкесін алып кете береді иә яғни қалай деді мына жерде ана бар тағы да анаға қанша береміз тағы да алтыдан бірін береміз әкеге де ана алтыдан бірін береміз тағы да ақша алып қояды кім алып кетеді бәрі әке алып кетеді түсінікті әкенің баласы болса онда ол әкенің баласы болады ол мәйіттің бауыры болады мәйіттің бауыры болғандықтан ол ала алмайды өйткені әке бар бауыр ала алмайды әке бар болғандықтан анасынан қыз болса ма ала алмайды өйткені ол да бауыр ғой әке бар болғандықтан бауыр ала алмайды ала алмайды түсінікті осы жер иә бірақ әкесі болмауы қажет ол кезде түсінікті екінші адам кім ата ол кім әкенің әкесі деген ата мұра алады қанша алтыдан бір үлес алады әке жаңа бітті осы бір ақ шарт мәйіттің ұл-қыздарының болуымен атада екі шарт олар қандай мәйіттің ұл-қызының болуы жаңа айттық ұл-қызының болса әке алтыдан бірін алады мәйіттің ұл-қызының болуы ата алтыдан бір үлесін алады екінші шарт қандай әкесінің болмауы ала алмай қалады жабылып қалады әкемен түсінікті түсінікті сізге түсінікті ма қош келдіңіз екі адам түсінікті болды ма жеңіл ма жеңіл келесі адам ана ана мына жерде бар үштен бір үлесін алады және де мында бар алтыдан бір үлесін алады қашан бәрі ғалым болып кетті десең мәйіттің анасы үштен алтыдан бір алады қашан мына жердегі шарттар бар ғой сол орындалмаса ана алтыдан бірін алып кетеді жеп жеңіл мына жерде шарты қандай еді бірінші шарт мәйіттің ұл қызының болмауы сол кезде ана үштен бірін алады егер де екеуінің біреуі болса онда ана қанша алады алтыдан бірін алады түсінікті болды ма вообще қатысы жоқ оның әкесі болса да үштен бірін ала береді болуы болса онда ана үштен бірін алтыдан бірін алады түсінікті екінші шарт қандай еді мында болмауы иә егер де болып қалса онда ана алтыдан бір үлесін алып қалады
Екінші шартаға екі немесе одан да көп бауырларының болуы. Бірінші шарт мәйіттің ұл қыздарының болуы. Бірінші шарт. Екінші шарт мәйіттің бауырларының екі немесе одан да көп болуы. Мында екеуі де болмау деген шарт болды ғой, иә? Енді мына жерде екеуі де болу деген шарт жасайсыз. Егер де мынау немесе мына шарт болса, онда ана қанша алады? Алтан бір үлесін алады. Жеткізе алдым ба сізге, аға? Точно? Сізге? Немесе? Екі немесе одан да көп бауырлары болса. Иә. Егер де бір бауыр болса, ана үштен бірін алады. Бір ұлы болса, алтыдан бір. Бауырларында екі немесе одан да көп. Балдарында өйтіп айтылмады, екі баласы болу деген. Любой қыз немесе бала болды ма, ана алтыдан бір үлесін алады. Түсінді? Сұрақ бар ма осы жерге дейін? Қойыңыз. Проблемасы. Төртінші адам. Әже мұра алады. Шарты қандай? Әже мұра алу үшін шарты бар. Екі әже. Екеуі де бар. Есептеп отырық. Қазір екеуін есептеп отырық. Немесе? Жоқ, немесе емес. Тағы да кім қалай ойлайды? Иә. Жоқ, екеуі бірге айтып отырық қазір. Жоқ. Жоқ. Ана болмауға жет. Әке бола береді. Иә. Енді әке мына жерде болай. Әке бұл әже ала береді. Бұл әже ана болмаса, онда ана болмаса бұл әже ала алады. Егер де әке болса, мына әже ала алмайды. Егер де екеуі болмай, егер де мынау ғана ана болса, онда екеуі де ала алмай қалады. Екі әже де ала алмай қалады. Ана болса, екі әже мұра ала алмайды. Вообще, мұра ала алмайды. Әке болса, біреу алады. Егер де әке болса, онда ана жоқ. Мысалы да, бірақ әке бар. Онда мана әже ала алмайды, мынау ала алады. Неге? Ана әжеміз, ол да анамыз емес па? Иә? Ана ананы жауады, былай айтқанда. Ана ананы жабады. Екеуі де ана емес па біздерге? Екеуі де жабылды. Ал әкеміз ол ана ма? Ана емес. Бірақ та әке ол өзінің анасын жаба алады. Өйткені ол мәйітке жақынырақ болып тұр. Сол үшін ол мына әжеге ешқандай қатысы жоқ. Ол өзінің анасына әсер етеді, бірақ та маманың мамасына әсер ете алмайды ол. Сол үшін бұл кезде бұл әже алады, онда мына әже алмай қалады. Ал егер де ана болса, онда барлығы ана болып тұр ғой. Оларда барлығы ана. Ана екі әжені де жабады. Түсінікті? Анасының болмауы. Үлкен шарт. Былай айтқанда ең үлкен шарт анасының болмауы әжелер ала алады. Жоқ, ата ол жерде әсер етпейді. Тек қана әке болмау қажет әженің алуы үшін. Және де ана болмау қажет. Ал егер де ана болып қалса, екі әже де ала алмай қалады. Түсінікті болды ма? Точно? Сұрақ бар ма? Бірақ шарт. Иә. Иә. Өзінің мамасын жабады.
Өзінің әжесін, бе, жақсы жазып қойыңыз, әке өзінің әжесін жаба. Иә. Сүнгі болды ма? Иә. Атасы бар ма тағы да? Жоқ, бұл жерде мына екі әже алтын бірін алады, қосылып. Ата қасаба болып кетеді. Қасаба болып кетеді. Түсінді? Түсінді маға? Түсінді ма сізге? Келеді ол, иншалла дүйсенбі, жоқ, одан кейін күндері дүйсенбі күні қайталау жасаймыз. Дүйсенбі күні келіңіздер, тақтаға шығасыздар, сіз өздеріңіз жазасыздар. Дүйсенбі күні. Понедельник. Понедельник күні келіңіздер, тақтаға жазасыздар. Жарай ма? Ой, ұстаз, бүйтіп қалдым, ондай болып қалды, мындай болып қалды, келе алмай қалдым, балам ауырып қалды, немесе ана болып қалды деген болмайды ол жерде. Келіңіздер, жазасыздар. Өйткені бұл сіздер үшін керек, сіздерге беріліп жатқан сабақ. Кейін адам. 12 адам шығарып қойдық парыз иесін, иә? Шығардық қой. Шығардық, иә аға. 12 адам шығарып қойдық парыз иесінен. Мына жерде 9 болды. 10, 11. Иә? 9, 10, 11 дедік. Әке 13. 12 болды. Осымен 12 адам бар. Парыз иелерінде. Кейін адам кім? Кейінгі адам, айта берейін бе, әлде келесі сабаққа қалдырайын ба? Себебі уақытта көп қалмады. 15 минуттай қалды, 10 минуттай қалды, 10 минутта есеп шығарамыз ба? Үш адам бар. Бітіп тастайық онда. Келесі кім? Анасы бір ұл немесе деген нәрсемен жазыңыздар. Немесе қыз бауыр. Және де қыз бауыр емес. Мына жерде анасы бір бауырлар, анасы бір қыз, және де ұл бауыр болған мына жерде. Және мына жерде немесе деп тұр. Айырмашылық бар, иә? Және немесе дегенде. Ұл немесе қыз. Екеуі бірге емес. Мынау немесе мынау. Яғни бұл жерде шарт қандай? Біреу болу. Бірінші шарт біреу болу. Біреу болу. Ал жалғыз болу. Мана жерде бірінші шарт қандай болды? Екі немесе одан да көп болу керек деген шарт болды. Мана жерде. Екі немесе одан да көп деген болды шарт. Иә? Мана жерде. Ал мана жерде біреу болу. Ол немесе қыз болады. Немесе ұл болады. Екінші шарт қандай? Мана жерде екінші шарты қандай? Ұл, мәйіттің ұл немесе қызының болмауы, үшінші шарт әке ата болмау. Дәл сол шарт. Тек қана бірінші шартты өзгерттік. Аға, біздер мына жердегі үш шарт, дәл осы үш шарт. Айырмашылық неде? Біз бірінші шартты ғана өзгерттік. Біреу болу. Мында біздің шарт екі немесе одан да көп болу болды. Мына жерде біреу болу. Осы ғана. Екінші шарт дәл осы сияқты болады. Мәйіттің ұл қыздарының болмауы, үшінші шарт дәл осы жердегі сияқты болады. Әке мен атаның болмауы. Түсінікті? Дәл осы сияқты болады. Бірінші шартты ғана өзгерттік. Түсінікті болды ма сізге, аға? Сіздерге түсінікті болды ма? Сізге вообще түсініксіз болып отқан сияқты. Түріңізге қарасам. Точно? Ауыр болып тұрған жоқ па? Бірінші рет келіп тұрсыз бір сабаққа. Біз бұл 10-шы сабақ. Жартысына жетіп қалдық. Тошын түсініп отырсыз ғой. Жақсы. Сұрақ бар ма? Бесеу. Бітті. Енді 6 мен 7 қалды. Олар кімдер? Мен айттым, мына тәртіпті жаттау керекпіз. Ұл, қыз, ұлдың қызы.
Туған қыз бауыр, әкесі бір қыз бауыр. Тәртіп керек. Неге өйткені олар келеді тағы да. Енді не істейміз? Мана жерге қараймыз. Екі адам мана жерден шығады. Олар кімдер? Екі және де төрт. Екі және де төрт. Ұлдың қызы және де әкесі бір, қыз бауыр. Алты мен жеті. Осымен бітеді. Ей, алттан бір. Мені жеті адам. Жеті адам олар. Жеті адамды айттық. Әке, ата, ана, әже, анасы бір ұл немесе қыз бауыр. Ұлдың қызы, әкесі бір қыз бауыр. Түсінікті? Жеті адам. Енді мына жерге қарасаңыздар. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Төрт ер адам. 12-ден төртеу ер адам. Парыз есінде бар. Сегізі әйел адам. Түсінікті? Түсінікті? Аллах тағала Құранда көрсеткен парыз иелерінен төртеу ер адам, сегізі әйел адам. Енді ұлдың қызы алттан бір үлес алады. Мана жердегі ұлдың қызының шарттарын есімізге алайық. Бірінші шарт жалғыз болу. Манаяқта ол шарт ойнамайды. Біреу ма, екеу ма, үшеу ма, төртеу ма әсер етпейді. Оны жазбай қоямыз. Ала береді. Барлығы алттан бір үлесін ала береді. Үш қыз болса да алттан бір үлесін ала береді. Екінші шарт ғасаба етушінің болмауы қажет. Оны жазамыз. Бірінші шарт деп. Ғасаба етушінің болмауы. Ол кім? Ұлдың ұлы. Жоқ, қыздың бауыр демейміз. Ұлдың ұлы дейміз. Ұлдың ұлы дейміз. Неге? Егер де біз оның бауыры десек, қараңыз. Мейт. Оның ұл бар, қыз бар. Сіздің суретіңіз қандай өзінің бауыры дедіңіз? Мынау. Иә? Өзінің бауырының болмауы. Бірақ та қандай сурет бар? Ұл, ұл. Мынау да болмауы қажет. Мынау да болмауы қажет. Иә, жоқ. Алысқа кетіп қалды. Мына түсінікті болды ғой. Яғни өзінің бауыры деп болмау керек. Ұлдың ұлы болмау қажет. Болды. Ұл болса олар алмай қалады. Алмайды. Өйткені жоғарыдағы адам бар, иә? Түсінікті? Ұлдың қызы бірінші шарт ғасаба етушінің болмауы, маналарының болмауы қажет. Екінші шарт қандай? Мәйіттің ұл қыздарының болмауы. Біздер не дейміз? Ұлдың болмауы дейміз. Мәйіттің ұлының болмауы. Яғни мәйіттің ұлының болмауы. Бірақ та мәйіттің қызының болуы. Бір штук. Бір штук қызының болуы. Мәйіттің бір қызының болуы. Енді қарайық. Мәйіттің мына қызы қанша алады? Екіден бірін алады. Неге? Мына қызы екіден бірін алады. Дұрыс па? Шарттары орындалып тұр ма? Ұлдар жоқ. Жалғыз ғана. Екіден бірін алдық па? Бердік па? Бердік. Сол кезде мына қызға алттан бірін қосып береміз. Егер де олар екеу болса,
Алтан барын 2-ге бөлеміз. 3-ке болса 3-ке бөлеміз. Алтан барды. Түсінікті болды ма? Бір қыз болу керек, мыналар бола береді. Және де ұлдардың болмауы қажет. Түсінікті? Түсінікті болмас сізге? Олар бөлісіп алады. Иә, қазір біздер кім алып отыр? Осы қыздар алып отыр. Үш қыз алып отыр. Кім мен алады? Мына қызбен алады. Бұл қыз 2-ден 1 үлесін алу керек. Егер 2 қыз болса қанша алып кетеді? 3-ден 2 алып кетеді. Онда мына қыздар мұра алмайды. Ең үлкен үлес қанша? Енді біз егер мында 2 қыз болса 3-ден 2 береміз ба? Маналарға не береміз ол кезде? Ол кезде бере алмаймыз ештеңке оларға. Ол кезде олар ал қалса да оларға берілмейді. Берілмейді оларға. Ғасабаларға беріледі. Немесе оларға қайтарылады. Себебі бұл жерде біздер қыздарға, жалпы қыздарға ең үлкен үлес бердік. Енді қараңыз, қызығы қайда? Бұл қыздар қанша алды? 2-ден 1-ін алды, иә? Бұлар қанша алды? 6-тан 1-ін алды. Егер 2-ден 1-ге 6-тан 1-ді қоссаңыз, үштен екі болады. Ең көп үлес бәрі соларға беріп тастады сол кезде. 2-ден 1 мен 6-тан 1-ді қоссаңыз 3-тен 2 болады. Түсінікті? Егер де болса, қараңыз, егер де мынау мен мынау егер де бірге келіп тұрса, қалып қойған ақшасы екеуіне бірге кетеді. Екеуіне бірге алады. Екеуі бірге қалып қойған дүниені алады. 3-тен 1 үлес бар ғой. Қайтарылады екеуіне. Бәріне қайтарылады ол. Бәріне қайтарылады. Егер де 2 қыз болса, екеуі қанша алады? 3-тен 2 алады. Онда мына қыздар ала алмай қалады. Қалып қойған ақшаны кім алады? Мыналары қайтарылады. Оларға қайтарып береміз тағы да. Иә. Иә. Түсінікті болды ма? Жеткізе алып отырмын ба мен? Точно. Түсінікті болып отыр ма? Иә, мысалы. Жоқ, ол кезде 6-тан 1 деп айтамыз. 6-тан 1 үлесін береміз біз ол. Просто естеңіз басқаша есеп болады ол кезде. Түсінікті? Кітаппен ауыр негізінде. Жақсы. Жақсы, иншалла. Иншалла береміз сізге. Екі шарт айттық па? Иә, екі ақ шарт болды. Бір қыздың болуы және ұлдарының болмауы. Ғасаба етуші ол жерде үш ақ шарт болды. Және де ұлдарының болмауы. Жоғарыдағы ұлдар, ғасаба етушінің болмауы, қыздың болмауы, болуы, бір қыздың болуы.